بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ардақты ағайын, құрметті жамағат, бүгінгі Сайюдул Айям болған күндердің ұлығы, ұлысы болған, күндердің ішіндегі сұлтаны болған жұма күніміз мұбарак болсын. Осы жұма күніміз түндердің сұлтаны болған қасиетті қадыр түніне тұс келіп отыр. Бүгінгі алдағы кеш қадыр түніміз де жұма күнімізге қоса құтты, берекелі, мұбарак күндерден болсын. Рамазан айында жасап жүрген ғибадат құлшылықтарымыз, ізгі амалдарымыз, ұстаған оразаларымыз Алланың құзырында қабыл болсын. Бүгінгі кеш туралы, соны қалай өткізсе қайырлы болады деген тақырыпты алдарыңызға шығып қозғамақпыз. Бүгінгі кеш қадыр түні болып табылады. Қадыр деген сөздің өзі қазақша сөз сияқты. Қадыр деген сөз қазақтың қадірлі деген сөзіне ұйқас. Шынымен де солай. Қадыр деген сөз қадірлі деген мағынаны береді. Қадірлі, қадірі ұлық, маңызды деген мағынасы бар сөздерді қамтитын түнді қадір түні деп айтады. Алла Тағала қасиетті Құранда Бақара сүресінде Ауду биллахи минашайтанир раджим бисмиллахир рахманир рахим وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ بقرة سورة 30 аятында кезінде дейді. Алла Тағала періштелерге адамды жаратудан бұрын, адам атаны жаратудан бұрын періштелерге қарата Алла Тағала мен жердің бетінде халифа жаратамын деп айтты. Жердің бетінде халифа жаратамын. Халифа бірінің орнын бірі басып кете беретін адам затты жаратамын деген мағынаны білдіреді. Яғни мен адамды жаратамын. Періштелер сонда бұзықшылық жасайтын, бүлікшіл, қанын бір төгетінді жасайсың ба, жаратасың ба? Ал біз сені әр қашанда мақтап ұлықтаудамыз және барлық кемшіліктен әр қашан өзіңді пәк тұтамыз, сені пәк деп білеміз дейді. Сонда оларға Алла Тағала, мен сендердің білмегендеріңді білемін деп жауап қатты деген аят бар. Бақара сүресінің 30 аят. Осы аятта мен сіздердің назарларыңызды бір мәселеге аударғым келіп тұр. Осы аятта Алла Тағала адамды жарату турасында мен деп өзін жеке түрдегі сөз тіркесімен өзін мен деп көрсетті. Назарларыңызды аударыңыздар. Алла Тағала адамзатты жаратқанда мен жараттым деп өзін мен деген жеке түрмен көрсетті. Ал қасиетті Құранның түсірілуі мен қадір түні жайында сөз қозғалғанда, қадір түні, қадір сүресі түскенде сол жерде Алла Тағала өзін біз деп көрсетті.
біз деп айтты. Сонда біз Қадыр түнінде қасиетті Құранды түсірдік деп біз деп өзім баянды. Адам жаратқанда мен жараттым десе, Құранды түсіргенде біз түсірдік деп өзім біз деп көрсетті. Сонда мен біз сөздерінің айырмасы неде? Менен қарағанда ғалымдардың айтуынша мен деген сөзден біз сөздерінің айырмасы ұлылықта. Мен емес біз деп деген сөз ұлылыққа қолданылады. Ұлылыққа. Ұлы сөз болып табылады менен қарағанда біз. Сонда айтпағым, қасиетті Құранда адамзат жаратылуы туралы мен сөзі мен жараттым десе, ал қасиетті Құран түскен түнді Қадыр түнінде біз қасиетті Құранды деп қолданылуы Қадыр түнінің, яғни қасиетті Құран түскен түнді Алла Тағала адамды жаратқаннан да артық тұратынын, Құран түскен түн адамды жаратқан түннен де ұлық түн екендігін, және Құран түскен түн адамды жаратқан уақыттан да, мезеттен де, сәттен де үлкен ұлық қасиетті екені анық болып тұрған жоқ па? Құрметті жамағат, айлардың султаны Рамазан айы болса, сол Рамазан айының ең құнды, ең қасиетті түні, түндердің султаны Қадыр түні. Өткені бұл түн күллі адамзатқа Құран аяттары түскен түн. Бұл түн туралы бұның қасиеті артық түн болғандығынан да қасиетті Құранда басыбайлы бір сүре осы түнге арнайы түскен. Бір аят емес, бір сүре осы түн туралы баяндаған сіздермен біздерге. Онда ауду биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, инна анзалнаху фи лейлатил қадр. Ва ма адрака ма лейлатул қадр. Лейлатул қадри хайрум мин алфи шахр. Таназзалул малаикату вар-руху фиха биизни раббихим мин кулли амр. Саламун хия хатта матлаил фаджр. Садақаллаһул азим. Біз қасиетті Құранды Қадыр түні түсірдік. Қадыр түні не екенін білесің бе? Алла білдірмесе, қайдан білесің? Қадыр түні мың айдан артық түн. Қадыр түні мың айдан артық түн. Ол түні періштелермен бірге рух, яғни Жебрейіл періште Раббыларының рұқсатымен әр түрлі іс атқару үшін легімен үстін-үстін түсе бермек. Әсіресе риясыз құлшылықпен өткізгендер үшін сол түнді, ол түн олар үшін таң бозарып атқанға дейін мейірім мен есендік түні болмақ делінген. Міне осындай бір сүре Қадыр түніне арналған. Осы аяттағы біз Құранды түсірген түн деген туралы басқа сүрелерде де аяттар кездеседі. Духан сүресінің 3-4 аятында біз Құранды деген Алла Тағала мүбарак түнде түсірдік деген сөзі бар екен. Құран түсірген сөзге Қадыр түнінен бөлек келесі тағы да бір ат беріп қойған. Ол Құран түскен түнді Духан сүресінде мүбарак түн деп атаған. Құран түскен түн ол қай түн екен? Ол Қадыр түн екен. Құран түскен түн қай түн екен? Ол мүбарак түн екен. Мүбарак сөзі құт, берекесі мол түн дегенді білдіреді, құрметті жамағат.
Берекесі мол түн болғандықтан да сол түн таң атқанға дейін періштелер легімен жер бетіне түсіп отырады екен. Жоғарыдағы Духан сүресінің келесі аятында мынандай деген жері бар. Яғни 4-ші аятында Ауду биллахи минашайтуанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, фиха юфрақу куллу амрин хаким. Садақаллаху алазим. Ол түні хикметті бұйрықтар бөлінеді. Ол түні түнде не істеледі? Хикметті бұйрықтар бөлінеді деп баяндапты. Әрбір іс нақтыланады деген сөз. Тәпсірлерде бұған неге, не деп тәпсір, не деген түсініктемелер берген. Соның ішінде имам Қатада рахматулла алейтің тәпсірінде бұл түнде келесі жылдың істері адамның тағдырына жазылады деп көрсетіпті. Ибн Кәсірдің осы аяттың астына жазған түсініктеме тәпсірінде Қадыр түні жыл бойы істелетін істер, Қадыр түні бір жылдық, келесі Қадыр түніне дейінгі істер Лаухул Махфуз деген Алланың кітабынан алынып жұртқа беріледі деп түсіндіріпті. Демек Лаухул Махфузда әр қайсымыздың тағдырымыз алдын ала жазылғандығын білеміз. Оны жазатын қалам осы күні жазуын тоқтатқанынан хабардармыз. Демек Қадыр түніндегі періштелер нені алып келеді екен? Лаухул Махфузда жазылған тағдырымызды әр қайсымызға алып келетін бір қасиетті түн екен, құрметті жамаат. Демек Қадыр түні, Қадыр сөзі үкім түні мағынасында береді деген сөз. Осыған байланысты Қадыр түні дегенде Алла адам тағдырына үкім ететін түн екендігін де білуге болады. Түннің Қадыр түні деп аталуын ислам ғұламалары бұл түнде Алла Тағала адамдардың келесі жылғы тағдырын, яғни өмірі мен өлімін, ризық несібелерін, бақытты немесе бақытсыз сәттерін, сол секілді тағды басқаларын белгілейтіндігі мен байланыстырады. Қадыр түні және тағдыр сөздерінің түбірлестігінен де Қадыр түні мен тағдыр деген сөздің түбір, бір түбірден шыққан сөздігінен сөз болғандығы да осының айғағы, құрметті жамаат. Бұл түні Жебірейіл періште, періштелердің султаны әрі басшысы күллі періштелермен жердің бетіне түседі дейді. Періштелер мүмін мұсылмандарға таң атқанға дейін сәлем берумен, амандасумен әуре болады. Бірақ біз олардың берген сәлемін естімейміз, сезбейміз. Егер де көзіміздің пердесін Алла ашатын болса, біз жер бетіне толастамай жауып жатқан періштелерді көретін едік, құрметті жамаға. Түсетін періштелердің санын бір Алла біледі. Мүмкін миллион, мүмкін миллиард періште, олардың саны бір Аллаға аян. Қадыр түнінде Жебірейіл мен күллі періштелер аспандағы мекенін тастап жер бетіне түседі. Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям шын мәнінде Қадыр түні жер бетіндегі періштелердің саны жер бетіндегі ұсақ тастардан да көп болады деген хабарды айтыпты. Не үшін түседі? Аллаға иман келтіріп түнімен ұйықтамай Алланың кешірімі мен рахметін күтіп отырғандармен бірге намаз оқу үшін түседі. Солар үшін Алладан дұға тілек тілеу үшін түседі. Дұғаларына қосылу үшін түседі. Бұл дегеніміз пайғамбарымыз Мұхаммедтің үмбетінің қадірі, құрметі Алланың алдында жоғары тұратындығының бір айғағы, бір көрінісі. Демек Мұхаммед пайғамбардың үмбеті үшін Алла Тағала көктен періштелерді жаудырып қойған түн, оның барлығы да
момын мұсылмандардыңға көрсетілген сый құрмет болып табылады. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям бір сөзінде мынадай дегені бар: Алла тағала Қадір түнін үмбетіме сый ретінде тарту етті. Бұл бұрынғы үмбеттерге мұндай түн берілмеген деп осы Қадір түнінің қадірін білуімізге шақырады құрметті жамағат. Сонымен қатар қасиетті түн бойымызға біткен жыл бойы жасаған күнә кемшіліктерімізден арылтатын, Алла тағаланың жарылқауына бөлейтін, күнәмізді бойынымыздан төгетін түн де болып табылады. Сахабалардан Абу Хурайра жеткізген мына бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям: Мен қама лейлатул қадри иманан вахтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин занбихи деген. Яғни кімде-кім Қадір түнінің артықшылығына сеніп, сауабын Алладан күтіп, ғибадат құлшылықпен өткізетін болса, онда білсін, оның өткен күнәләрі кешіріледі деп баяндаған. Қадір түні өте қадірлі, қасиетті. Жоғарыдағы Құранның өзінде мың айдан қайырлы деп баяндап қойды. Яғни Қадір сүресінде бұл түнді мың айдан қайырлы түн деп қойды. Қадір түні мың аймен тең деп тұрған жоқ, байқасаңыз. Қадір түні мың айға тең түн деп тұрған жоқ, мың айдан артық түн деп тұр. Мың айымыз 83 жыл 4 айға тең екен. Алла тағала Қадір сүресінде Қадір түні мың аймен, тіпті мың айдан қайырлы деп біздерге жеткізді. Яғни Қадір түнінде жасалған құлшылық 83 жыл 4 айдан да көп сауап пен құлшылықты қамтиды. Мүмкін 100 жыл, мүмкін одан да көп жылдарды қамтиды. Ол бір Аллаға аян екен ол тұсы. Сахабалар бірде сүйікті пайғамбарымыз Хазреті Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның өз аузынан бұрынғы өткен үмбеттер, қауымдар ұзақ ғұмыр сүргенінің хабарын естіді. Мың жылдан да көп өмір сүріп, бұрынғы бізден бұрын өткендер мың жылға дейін өмір сүргендер бар екен. Мың жылдан да көп өмір сүргендер бар екен. Олар өмір бойы мың жылдап, ғасырлап Алла тағалаға табынып, ғибадат құлшылық жасаған екен. Осыны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтқанда, сахабаларына жеткізгенде, сонда сахабалары: «Уа Алланың елшісі, біздің өміріміз қысқа екен. Ғибадат пен амалымыз да бұрынғылармен салыстырғанда онда кем екен. Бұрынғы заманның қауымдары ұзақ ғұмыр кешіп, көп ғибадат құлшылық жасаған болса, олардай болу қайда бізде?» деп сөзден түңілген екен. Сонда ғалымдар айтады, осы Қадір деген сүре осы оқиғадан кейін барып түсті деп. Кейбір ғұламалар Сүлеймен пайғамбардың жер бетінде билік жүргізген патшалық уақытын 500 айды құрапты дейді. Сүлеймен пайғамбар патша болған, өмір сүрген емес, патша болған уақыты 500 ай екен. Сол сияқты шығыс пен батысты билеген, шығыс пен батыстың арасындағы жер жүзіне жорық жасаған Зұлқарнайн патша да жердің бетін 500 ай билепті. Ендіше, дейді ғалымдар, кімде кім Қадір түнін құлшылықпен өткізетін болса, Сүлеймен пайғамбардың 500 айы мен Зұлқарнайн патшаның 500 ай билеген
және еленген дүниесінен де қайырлы, ізгі, сауапты іс істеген болады деп біздерге ғалымдар осылай депті. Себебі екеуінің басқарған, билік құрған уақытын қосса, мың айды құрайды екен. Демек, қасиетті Құранда сіздерге, біздерге Алла Тағала уәде беріп қойды. Қадыр түні құлшылығыңызды мың айдан да қайырлы деп қойды құрметті жамағат. Қадыр түні таң бозарып атқанға дейін амандық пен есендіктің түні болып тұрады, деді Қадыр сүресінде. Тіпті ұйықтап жатқан адамдарға да періштелер амандық тілеп сәлем беріп кетеді екен. Ұйықтап жатқан адамға да періштелер сәлем береді екен сонда. Себебі ол түні таң атқанша Алланың сәлемі жалғасады, деді қасиетті Құранда. Ешкімге ешқандай залал берілмейді. Сәлемі деген сөз амандығы болады, деді. Ұйықтап жатқан адамның өзіне періштелер сәлем беріп кетіп жатса, ұйықтамай құлшылық жасап жатқан адамға берілетін сауаптың шегі жоқ екендігі айтпаса да түсінікті шығар. Таң атқанша бұл түнде есендік пен амандық болғаны үшін шайтан малғұн ешқашан арсыздыққа, күнәға ешкімді итере де алмайды. Бұл туралы Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям: "Атакум Рамадан, шахрун мубаракун, фарадаллаху азза ва джалла алейкум сиямаху, туфтаху фихи абвабу сама, туғлаку фихи абвабу джахим, туғиллу фихи марадату шаятин, лиллахи фихи лейлатун хайрун мин альфи шахрин, мен хурима хайраха факад хурима", депті. Сендерге құтты да берекелі ай нәсіп етті. Алла Тағала бұл айда ораза ұстауды парыз етті мойындарыңа. Аспан есіктерін дұғаларың үшін ашып қойды. Күнәлерің үшін тозақтың есігін тарс жабулы. Бұл айда мың айдан да қайырлы түн бар. Кім сол түннің рахметімен сауабынан құрғаласа, сауабынан сол түні нің сауабын жасаудан кімде кім құр қалса, білсін, ол барлық нәрседен құр қалыпты, махрум боп қалыпты, деп жеткізіпті, ескертіпті ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сондықтан мүмкіндігінше, құрметті жамағат, бұл түнді ұйқысыз, берілетін сый сауаптан махрум қалмауға тырысып бағуымыз қажет екен. Амандық пен кепілдіктің уәдесі берілген түн деп те аталады. Сахабалар радиаллаху анхум былай деп айтушы еді: екі амандық пен кепілдік бар деп шеді. Сахабалар үнемі өздеріне бір-бірімен сөйлесе, екі амандық бар басымызда, екі кепілдігіміз бар. Амандық пен кепілдігіміз бар басымызда. Олар екеу деп шеді сахабалар бір-біріне. Сөзіме назар салыңыздар, зер салып тыңдаңыздар. Амандық пен кепілдік екеуі де бізде, деп сахабалар бір-біріне айтады екен. Оның біреуі Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбар еді, саллаллаху алейхи вассалям. Ол дүниеден өтті, кетті. Онымен бірге өзімен алып келген амандық та, кепілдік те бірге кетті. Өткені қасиетті Құранда бұл туралы былай делінген аят бар: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم ومحمد сен менің пенделерімнің арасында тұрған кезде Алла оларды азаптамайды. Бұл бір амандық пен бір кепілдік. Әрі Алла кешірім тілеп тұрған кездерінде де оларды азаптаушы емес, дейді аяттың жалғасында. Демек, осы аят бойынша пайғамбарымыздың дүниеден кетуімен
Алладан азаптамаймын деген кепілдік пен амандық бірге кетіп қалған. Бірақ Алланың екінші амандығы мен кепілдігі қалған. Ол не? Байқап тұрсыздар ма? Алла екінші амандық пен кепілдік, ол кешірім тілеу Алладан. Әр қайсымыздың кешірім тілеуіміз, ол Алланың бізге берген амандығы мен кепілдігі екен. Аятта осы ашық айдын баяндалып тұр. Алладан жарылқау тілеу, кешірім сұрауды не дейді? Истиғфар айту дейді. Истиғфар дегеніміз не сөз? О, Алла кешір мені деген сөз. Болмаса астағфирулла деген сөз арабша нұсқасын. Оны білмейтін мұсылман жоқ. Әр намазда парыз намазын бітірсек, әр намаздарымыздан кейін астағфирулла, астағфирулла, астағфирулла деп қоямыз үш рет. Осы астағфирулла деген сөзімізді осы аяттың аясында біздер намаздарда айтамыз. Себебі кім астағфирулла десе, Алланың азабына алмайды. Алланың ол кісіні азаптамаймын деген кепіл уәде сөзі бар екен құрметті. Міне, бірінші Алланың кепілдігі, Мұхаммед пайғамбардың тұрған кезінде, сен тұрғанда ешкімді азаптамаймын деген кепілдігі еді, амандығы еді. Екіншісі, аятта айтылғандай, Алладан кешірім тілеп, астағфирулла, күнәсі үшін астағфирулла деп адам баласы тілеп тұрған кездерінде оларды Алла тағала азаптамайды деген кепілдік. Сонда істеген күнәлеріне өкініш білдіріп кешірім тілейтін болсақ, Алланың сізбен бізге азабы төгілмейді екен. Бірде Хасан аль-Басри рахматуллахи алейхтің қасына бір топ азамат адамдар топталып отырса, бір кісі келіп Хасан аль-Басриден сұрапты. Құрғақшылық болып жатыр. Елде құрғақшылық. Су жоқ. Құрғақшылық болып жатыр. Бұған не дейсіз десе, Хасан аль-Басри оған айтыпты, астағфирулла деп көп айтындар депті. Әлгі кісі шығып кетті. Соңынан басқа кесі керіп, жаңағы отырған көпшіліктің ішіне тағы да бір сұрақ қойып атыр дейді. Кедейшілік. Істеген ісімізде береке жоқ. Жоқшылық, кедейшілік алып бара жатыр барлық жерді. Десе, оған жауап айтып жатыр дейді. Істеген ісімнің берекесі жоқ, кедей боп бара жатырмын деген адамға Хасан аль-Басри айтып жатыр дейді. Астағфирулла деген сөзді көп айт. Аллам жарылқауын тіле, Алладан кешірім сұра, соны көп сұра, астағфирулла деп көп айт деп оған да сол жауапты беріпті. Ол кеткеннен кейін үшінші адам кепті қасына. Сөйтіп айтыпты, перзентім жоқ. Үйленгенімізге осынша уақыт өтті, бала болмай жатыр десе, Хасан аль-Басри рахматулла алейх жауап беріп жатыр дейді. Астағфирулла деп көп айт. Астағфирулла деген сөзді көп айт. Соны көп айт деп оған да астағфирулла деп айт деп жіберіпті. Біреу айтады дейді, бау бақшамыздың өнімі жақсы болмай жатыр. Суымыз ластанып кетті. Не істейміз? Астағфирулла деп көп айт деп оған да жауап беріпті. Олар кеткеннен кейін қасындағы жиналып отырған адамдар таңданып сұрапты. Бір сізге бір неше сұрақ қойылды, бір неше өтінішпен келді, барлығына да бірақ жауап қайтарыңыз. Астағфирулла деп айт, астағфирулла деп айт, астағфирулла деп айт деп қайтардыңыз. Десе Хасан аль-Басри рахматулла алей Нух сүресінің 10-ші, 12-ші аяттарын оқып берді. Онда не делген? Онда былай делген, Раббыларыңнан күнәлерің үшін кешірім сұраңдар деген ол жерде. Өткені ол құлдары қанша жерден күнәға батса да тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Алладан кешірім тілеңдер, астағфируллоны көбейтіңдер, астағфирулла деп көп айтыңдар дейді қасиетті Құранда. Ол сендерге сонда аспаннан мол жаңбыр жіберетін болады. Астағфирулла деген сөзді көбейтіңдер. Ол сендерді мал мүліктермен,
қоректендіреді. Астағфирулла деп көп айтыңдар. Ол сендерді перзенттермен қолдайды. Сендерге бау-бақшалар өсіріп, және сендер үшін өзендер пайда қылады деген Нух сүресінің 10-12 аяттарын оқып берген екен. Бұны демек, көп сұраққа бір жауапты Хасан әл-Басри қасиетті Құраннан айтқан екен. Бүгінде осы тектес сұрақтар арамызда жоқ емес. Соларға кеңесіміз, астағфирулла деп көп айтудың кеңесін береміз. Астағфирулланы көп айтатын түн ол қасиетті қадір түні құрмет жамаған. Тілектеріңіз қабыл болсын. Қадір түнін истиғфармен өткізейік. Сонда амандықта боламыз. Біздің амандықта болатынымыз бен Алладан тілеген тілектерімізге жететіндігімізге Алла жоғарыдағы аяттармен кепілдік беріп қойған. Құрметті ағайын, уақытымыз өте тар. Керек тақырыптарға көшсек, соның ішіндегі біреуі сол қадір түні қашан болады деген сұрақ. Қадір түні 27-сіне, 30 бүгінгі 31-мен біріне ауған түн десе, ол жалған деген ақпараттар жоқ емес. Сол олай емес екендігін айтатындар да арамыздан табылатыны рас. Сондықтан осы жөнде бір ара жігін ажыратып кететін бір жағдай араларыңызға шығып айтқаннан кейін бұл мәселені айта кетуді жөн деп отырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тахарру лейлатул қадри фил ашрил авахир мин Рамадан деген сөз айтқан екен сахих хадисте. Алла елшісі қадір түнін Рамазан айының соңғы 10 күндігінен іздеңдер. Тағы да бір хадисте Рамазан қадір түнін Рамазан айының соңғы тақ күндерінен іздеңдер деген екен. Бұл да хадистер. Ислам ғұламаларының айтуынша, қадір түнінің нақты уақытының, яғни датасының белгісіз болуының даналығы, жасырын болуының сыры, хикметі. Мұсылмандар Рамазан айының тек сол бір ғана түнімен ғана шектеліп қалмасын. Соңғы 10 күнді солардың ішіндегі тақ күндерінде түгелдей құлшылықпен өткізсін дегенге саяды деп түсіндіреді. Міне осылай деп түсінуіміз керек мұны. Себебі Алла елшісінің өзі соңғы 10 түнінің бәрінде де түннің барлығын Алла елшісі Рамазанның соңғы түндерін құлшылықпен өткізген. Әсіресе тақ түндерінде ыждықаты басқа түндерден қарағанда ерекше болған. Айша анамыз бұл туралы Рамазанның соңғы 10 күніне келгенде Алла елшісі Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям түндерін намазбен өткізетін, отбасы мүшелерін оятатын намаз оқы деп, және құлшылықтарында ерекше ыждықаттылық танытатын, ықыласы сол түндерге өте басым болатын деген хабарды айтыпты. Қадір түнінің 27-ші түні екендігінде ол ойдан алынбаған дүние. Бұл туралы да хадистерде бізге жеткен риуаяттарда келген құрметті жамаға. Сахабалардан Абдулла ибн Омар риуаят еткен мына бір хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям қадір түнін іздестірген кісі, қадір түнін іздеген кісі оны 27-сінің түнінде іздесін деп айтты дейді. Сахабаның сөзі. Мұнымен қатар Сахих Муслим деген кітап бар. Бұл күнде қазақ тіліне де аударылып қойылған. Сол кітаптың ішінде Сахаба Убай ибн Кааб радиаллаху анхудың мынадай бір сөзде келтіріліпті. Аллаға ант етіп айтайын. Одан басқа құдай жоқ. Қадір түні Рамазан айында Аллаға ант етейін. Оның қай түні болатынын мен білемін. Ол түнді Алла елсі маған ұйықтамай құлшылықпен өткізуімді бұйырған. Ол түн 27-сіндегі мұбарак түн деп баяндады. Бұл да хадис кітаптарында келген
риуаят. Тіпті осы хадистің соңында Қадыр түнінің белгісі деген бір тақырып көтеріліп, Қадыр түні болатын күн, күн шуақсыз әқпәқ болып туады деген де риуаят айтылыпты. Кейбір ғалымдар тіпті қасиетті Құранның сол Қадыр сүресінің өзінен дәлел келтіріпті. Ол қалай? Жалпы Құран ол муғжиза кітап. Оның муғжизалығы сол, оның әрбір сөзі тектен текке айтылмаған. Құранда Қадыр деген сүре бар. Сол Қадыр сүресі 30 сөзбен құралған сүре екен. 30 сөзден құралған сүре екен. Қадыр сүресі 5 аяттан 30 сүреден құралған. Рамазан айы 30 күн. Білесіздер. 30 күн. Рамазан. Қадыр сүресіндегі қадірлі түн туралы Алла Тағала бір муғжизасы 30 ақ сөзбен осының қадір қасиетін баяндап кетіпті. Осының 30 сөздің 27-ші сөзі қадір түні деген сөз ағай. Мұның өзі бір сыр, Алланың хикмет жасырған, мұны ұқсын, білсін, ізденсін дегені емес пе, құрметті жамағат? Болмаса кейбір ғалымдар тағы да айтады, бірақ математик болып кетті деп ойламаңыздар. Бұл ғұламалардың сөзі, бүгінгі тұжырымы. Бұл да Құранның муғжизалығына тәнті болу деген ғалымның ісі. Ләйләтул қадр деген сөз 9 әріптен тұрады дейді. 3 жерде келеді. Ләйләтул қадр деген 9 әріпті сөз 3 жерде келеді. 3-өң қоссаң 27 болады деп айтты. Бұл да бір сырлы жатқан бір дүние шығар, құрметті жамағат. Бұны да сіздерге бүгінгі түн жеткізіп қоюды жөн санадық. Алла сауаптан жазсын. Оны дұрыс түсінесіздер деген ойдамыз. Өткені Құранның әрбір сөзі тектен тек емес, әрбір сөзі белгілі бір мақсатпен, хикметпен айтылған, даналықпен айтылған. Қадыр түнінде қандай амал жасаймыз? Қадыр түнінде мешітте ең жақсы тарауих намазбен өткізген дұрыс. Тарауихтен кейін Құран оқуды білмесең тыңдауға көңіл бөл. Алланы ұлықта, тәсбих айт, зікір айт. Түнімен қаласаңыз қосымша тахаджуд, нәпіл намазын оқыңыз. Дұғалардың ішіндегі ең жақсы дұға қайсы деген сұраққа Айша анамыз радиаллаху анха жауап берген екен. Қадыр түнін тапсам, қадыр түнінде құлшылық жасасам, дұға оқыған кезде дұғалардың ішіндегі ең артық дұға қайсы дұға деп пайғамбарымыздан сұраған кезде ардақты пайғамбарымыз Айша әйелі Айша анамызға кеңес беріпті. Аллаһумма иннака афуун карим тухиббул афва фаафу анни. О Раббым Алла, сен мейірімді, кешірімдісің. Кешіргенді жақсы көресің. Сондықтан менің жасаған күнәларыма ғафу ет, кешір деп дұға оқыған екен, құрметті жамағат. Сосын имам Суфиян ас-Сауриден сұраған екен, қадыр түні дұға оқудың артық па, намаз оқыған артық па деп. Сонда Суфиян ас-Саури рахматуллаһи алейх жауап берген екен, қадыр түні намаз оқығаннан да дұға оқудың сауабы артық, пайдалы. Сондықтан Алла Тағала бүгінгі Алла Тағала нәсіп етіп жетіп отырған қасиетті қадыр түнімізді мұбарак етсін. Сол түнді жасамақ болып жатқан ғибадат құлшылықтарымызды Алла Тағала қабылдыққа жазсын деп тілеймін, құрметті жамағат. Бұл туралы өте көп жалпы ғалымдардан сұрайды. Айт күні қандай күн десе, айт күні. Айт күнә жасамаған, сауапты істі көп қылған күнің айт күні дейді. Қадыр түні қандай күн десе, ғалымдардың кейбір топ ғалымдар жауап берген. Қадыр түні күнә жасамаған, сауап істеген түнің болса, сол сен үшін қадірлі түн дегендер де бар. Кез келген күн, егер ол күн
күнә істелмесе айттай мұбарак. Кез келген түн күнәден аулақ болсақ, ол қадір түніміздей қадірлі құрмет жамаған. Мұны да біліп естен шығарма жүрейік. Кез келген түндеріңіз қадір түніндей, кез келген күндеріңіз айт күндеріндей болсын. Алла Тағала барша жамағатымызға ынтымақ пен бірлік берсін. Алла Тағала Рамазан құт берекелі қасиетті Рамазан айында қасиетті түндерде жасаған ғибадат құлшылықтарымызды қабыл дыққа жазып, баршамызға Алла Тағаланың құт берекесі дарылсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Келесі жұмаларға, келесі қасиетті айларға, келесі қасиетті жылдарға, келесі ораза, Рамазан айларға, ауызашарларға аман есендік жасын Алла Тағала. وصلى الله على سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.